енді кеңестік дәуірде тәрбие көрген біздер, сол қазіргі мына тәуелсіздіктен кейінгі бала тәрбиесіне сол өзіміздің бұрынғы атадан мұра болып қалған тәрбиенің бәрін толыққанды бердік деп айта алмаймын. Ол тек қана менің бойымда емес, жалпы біздің біз қатары буындардың көпшілігінде деп ойлаймын. Ол біздің осы жастар арасындағы қателіктеріміздің бірі деп есептеуге болады. Амалбек Қозыбақұлы Тышанов, мемлекет және қоғам қайраткері, заманында Шымкент қаласының Жамбыл облысының әкімі, құрылыс саласына жауапты министр секілді лауазымды қызметтер атқарған. Қазақстан Республикасы Жоғарғы кеңесіне 2 мәрте, парламент мәжілісіне 2 мәрте депутат болып сайланған. 2008 жылдан бастап республикалық спорт колледжінің директоры. Құрмет белгісі, құрмет, парасат ордендерімен марапатталған. Шымкент қаласы мен Түркістан облысының құрметті азаматы. Адамзат қателігі. Жалпы адамзаттың басты қателігі сол Алла Тағала адамды жаратқан кезде басталған. Адамды жаратқаннан кейін енді барлық мүмкіндігін пайдаланып неге пейішке жібереді ғой, қасына анамызды қосып береді. Сөйтіп бұл жердегі жаңа пейіштегі болатын жағдай, жаңа қандай нәрсеге тимеу керек, қалай жүру керек, тұру керек, оның бәрін өзінше жаңағы түсініктеме бергеннен кейін енді оны әртүрлі жағдайда біреулер алма дейді, біреулер құрма болды дейді, сол бірақ соған жемеу туралы айтылады. Ал енді өздерінің бұрын мына құлайға жақын болған періште Ібіліс тің бойында қызғаныш пайда болып сол адамға ең бірінші қателікті жасауға сол мәжбүр етеді ғой. Сол қанша айтқанмен адам атаның жаралысында мына қызығушылық әр нәрсеге сондай бойына біткен ода қасиеттердің бірі. Содан ол жаңағы құдайдың айтқан қағидаларын кейбірлерін ұмытып сондай бір үлкен қателік жіберуге өзін алып барады. Міне соның бәрі себеп болып адамды жерге жіберген. Ал енді жерге келгеннен кейінгі адамның өмір жолының бәрі де сол жаңағы періштелердің сол кездегі құдайға айтқанындай солай өмір өткізген ғой. Міне немесе қазір міне миллиондаған жылдар өмір сүріп кеткен адам баласы қазір ең жоғарғы дәрежедегі осы ғаламның негізгі құпияларын ашып сондай көптеген бұрын адамның ойына санасына келмеген нәрселерді жасап жатқан адам баласы әлі күнге дейін дұрыс өмір сүру қағидаларын әлі бойына сіңіріп бір орталық шешімге келе алмай отыр. Сондықтан да сол бірінші жасалынған қателік міне әлі сол біздің бойымызда бар. Жалпы адам баласы қазіргі уақытта болмасын, біз адам баласы бір нәрсені біз түсінбейміз. Шамалы мынау онда Құранның сөзімен айтқанда адам баласы ананың құрсағында жатқанда 4 айда жан бітеді дейді. Содан кейін оның өмір кітабы жазылады дейді. Соған байланысты егер қарайтын болсақ, әр адам өзінше жеке. Әр адамның өзінің тағдыры бар, өзінің өмірі бар, өзінің сол жаңағы өмір жолы бар, сол бойынша ол дамиды, сол өзі жетістіктерге жетеді. А бірақ өкінішке орай сол біздің адамға сол ол теріс қасиет болып біткен қызғанушылық, көре алмаушылықтың бәрі айырып келгенде, болмаса да сондай болғысы келіп көптеген аяғынан тарту, жалпы сол адам өміріне көптеген қиыншылықтың бәрі де осындай көре алмаушылықтан туады. Ұлт қателігіне келетін болсақ, жалпы табиғи дамуына байланысты біздің қазақ елі негізгі өмір сүру қағидасы обастан көшпенділік болған. Сондықтан да біздер сол көшпенділікті ол мүмкін сол кезде осында кең байтақ жерде өмір сүру мүмкін ыңғайлы болып та көрінгенменен бізде мынау басқа елдерменен тікелей қарым қатынастар болмаған. Ол қарым қатынастың бәрі тек қана мынау өмір сүру үшін ғана соған байланысты ғана қарым қатынас болған. Ал енді сөйтіп көшпенділіктің арасында жүріп
біз басқа елдердің біздің айналамыздағы соншалықты дамып, олар қадым тұрғылықты қалалар салып, үй салып, өндіріс орындарын салып, құрылыспен айналысып, өздерінің мәдениетінде бір жаңа түрде дамытуының бәрі де енді біз шет-шетін қалып кеттік. Оның бәрі мінекі біртін-біртін мына уақыт өткен сайын біздің өмірімізде ол кездесіп, бізге қазақ елімізде өзіміздің ұлтымызға ол қиындықтар туғызып жатыр. Мен осының айналасында біз мынау 31-ші, 37-ші жылдардағы репрессияға келетін болсақ, жалпы біз енді қай заманнан болсын сол бірінші Сталинді сол күнәлаумен келе жатырмыз ғой. Мен енді өз басым аса Сталинге қиянатым жоқпын. Жоқпын қиянат. Шынын айтқанда да сондай бір форматтан екінші форматқа өткен мемлекет, соншалықты халық жаулары бола тұрып, сол Москвада отырып бүкіл елдің бәріне жауыздық жасау деген өзі қиындық бол, оған сене қою өте қиын. Себебі ол кезде көптеген халыққа сол жаңа мынау өмірдің жаңа бағытына қарсы оны қаламайтын күштер өте көп болды. Әсіресе мына еврей халқының өкілдері соның бәріне де соны қарсы қойып, сол арқылы халықтың жойылуына, қырылуына алып кеп соқты. Ал енді сол кезде біз сол біздің ұлттық қателігімізді келетін болсақ, сол кездегі Сталиннің саясаты жалпы ол бүкір сол кездегі 15 мемлекетке ксро-ның ішіне кірген бәріне бірдей болды. Иә. Онда айтылған жоқ қой, тек қазақтарды қыру керек деп. Ал енді біз сол тарихқа, статистикаға былай жүктеліп келетін болсақ, ішіндегі ең көп азап шеккен ол біздің қазақ халқы. Ішіндегі ең көп азап шеккен ол біздің қазақ халқы. Ол біздің қазақ халқы. Біздің қазақ халқы сол кезде тарап, ыдырап, 40-тан аса мемлекеттерге барып тарап орналасты. Мынау ал енді неге сұрақ қойылады? Неге бізге бір өзбек немесе мына көрші қырғыз халықтар кеп тығылған жоқ? Біз керісінше сол жаққа барып паналадық. Біздің де менің де туысқан аталарымыз кезінде қырғызға барып сол жерде орналасып ел болып қалды. Біз кейін таптық, олармен кездестік. Сол сияқты сонда сұрақ қояды. Осы жерде біздің өзіміздің ұлттық негіздегі қателіктеріміз болған жоқ па деген сұрақ қойылады. Ол жаңағы айтқан көре алмаушылық, жаңағы сондай жағымпаздық, жаңағы не қылып. Себебі біз жақсы білеміз, оны мойындағымыз келмесе де, көптеген мысал үшін ағайынның өзі әкесі баласының арасында қарым қатынасы соның кейбір істеріне жаңағы наразылық жасап соны ұстап берген, или ағайындардың арасында бір сәл қызметке атқа мінсе болды, неге бұл атқа мінді, неге мен деген сөз қазақтың қанына сіңіп қалған бір жазылмаған бір қағида сияқты болды. Міне соның бәрі айланып келгенде қазақ халқы өзімізді өзіміз ұстап беріп, өзімізді өзіміз қинап, шетелге қашып паналап тіптен ыдырап кеттік. Ал енді мен ойлаймын, жалпы біздің ең үлкен қателігіміз өз қателігімізді мойындамау. Әлі біз бір ретті талқылағанымыз жоқ осы мәселені. Ұлт болып неге солай болды, неге деген сұраққа сол әрқайсымыз өзімізше соған жалпы бір осы зиялы қауым жиналып, сол тарихқа терең үңіле келіп, соның себептерін, салдарын терең зерттеп, неге сол біз нүкте қоймаймыз? Ал егер ол біз нүкте қоймайтын болсақ, ол жалғаса беретініне ешқандай күмән жоқ. Себебі біздің жастар да оны түсінбейді. Біз жастардың алдында соны ашып беруіміз керек. Ал енді өзімізге біткен әдет, егер қазаққа мынауын қисық деп айтсаң, көзі шытынап шыға келеді ғой. Сен өзің де қазақ емессің ба деп. Иә, мен енді оны білемін, мен де қазақпын, мен де ұлтымды жақсы көремін. Бірақ осындай халықты осындай қырғынға алып келген, жалпы біздің қазаққа қасірет болып жүрген осындай қызғанушылық, көрілмеушіліктің жалпы негізі қайда жатқанының бәрін біз ашып айтып, біз сол болашақта қайталанбайтындай сол іс-әрекеттер жасауымыз керек. Мен ойлаймын, қателіктің ең үлкені осы. Қателіктің ең үлкені осы. Біз отырып алып, сол Москвада отырған Сталинді жамандау арқылы ғана өзімізді жұбатқымыз келеді. Тек соны келіп. Ал енді міне осы уақыт аралап, сол кездегі біздің беткі ұстар, алашорданың осы
басында жүрген азаматтардың өзінің арасындағы қайшылықтарды қазір әртүрлі мынау газет журналдарда шығып жатыр. Мына осының бәрі неден туды? Осының бәрі де сол біздің өзіміз мойындамай жүрген жаңағы осындай бір кертартпа жаңағы мінезіміз содан кейін айланып келді тағы да сол қайталап айтатын сол жаңағы қызғанушылық неге мен емес, неге ол деген осындай түсініктен барып туылған мәселе деп ойлаймын мен. Сондықтан да қалай да ел боламыз десек, біз осыған бір шешімге келіп нүкте қоямыз қажет. Нүкте қоямыз қажет. Біз бала кезімізде, мен өзім ауылда өстім. Бала кезімізде біз қандай тәрбие көрдік? Ата-ананың негізгі тәрбиесі біреудің ала жібін атап өтпе, үлкенді сыйла, кішіні құрметте деген сияқты. Осындай тек қана жылы сөзбенен, жылы лебізбен ғана өстік. Оның кезде тек қана сөзбен айта қоймай, мысалға біздің жеңгелеріміз бізді мырза бала деп атайтын. Сол менің бала кезімден маған бір жігер беріп, мен болашақта осы елдің бір азаматы болып қалыптасуыма сол сөздің өзі үлкен әсер беретін. Содан кейін жаңағы жеңгелеріміз мысалы үшін әйел балдар жалпы ер азаматтың алдын кесіп өтпейтін. Немесе сәлем беру мысалы үшін. Оның бәрі біздің атадан мұра болып қалған құндылықтарымыз емес па? Ол біздің негізгі қазақтың өзінің салт дәстүрі емес па? Оны кезінде кеңестік уақытта оны ескіліктің қалдығы деген түсінікпенен жоюға тырысты. И жойып та жіберді деп айтсақ, жаңағы біз қателеспейміз. Ал енді біз басқа мемлекеттерді салыстырып көрейік. Сол Корея елі мысалы үшін осы 50 жылдың ішіндегі қаншалықты осындай үлкен әлемге белгілі сондай дамыған елге айналып отыр. Ал енді Жапон халқы. Жапон халқының өзі сондай қиындықтың бәрін бастан өткізген халық. Оларда біз сияқты талай соғысты, талай қырынды, қырғуды бірін-бірменен бақталасудың арқасындағы бірін-бірін құруменен сол әйтеуір аман есен қалып мінекей қазір ең соңында ақыр ұлт болып халық болып түсініп өздерінің кемшіліктерін түсініп соған мойын ұсынып соның арқасында өте дамыған ел болып отыр. Мысалға жапондарда император егер келе жатқан болса көшеден балдар өтіп баратса император тоқтап балдарды өткізеді екен. Себебі бала осы елдің болашағы деген сөз олар үшін өте қымбат қымбат сөз. Былай айтқанда святой жаңағы сондай сөз нелер. Себебі болашаққа солай ғана сыймен құрметпен ғана сөзбен емес іс жүзінде сондай ізетпен ғана соны тәрбие жасайды. Ал енді жапон халқы мысалы үшін олар сіз барсаңыз алдыңызда иіліп сәлем береді. Сәлем береді, ол сізді кіші үлкен демейді, сіздің алды олар, ол ұлттық негізі. Мінекей сол ұлттық қағиданы, баяғы салтын, дәстүрін сақтай болған ел ғана бірігіп, бір ел болып, сол өзінің кем-кетігінің бәрін түзеп, міне болашаққа жастарын тәрбиелей отырып, үлкен дамыған ел болған мүмкіндігі бар. Бізде одан кем болғанымыз жоқ, қазақ халқы да өте өзінің осы егер бұрынғы сұлтандар кезіндегі басқару кезін алатын сұқ жүйесін ол үлкенге де басшыға да бағына білген демократиялықты қарым қатынастың бәрінде өте жоғары сезген. Неге сол кезде біздің қазақ халқында елімізде бізде жаңағы дәрі түрме болған жоқ, ешкімді қамау, оның бәрі де сол біз аса білімге жаңағы сол кездегі басқа да сырттан келетін мәдениетке көп көңіл бөлмегенмен біздің далалық философиямыз болды. Далалық, даналық жаңағы біздің қағидаларымыз болды. Халықтың тәрбие жөнінде өсу, үлкен мен кішінің қарым қатынасы, ағайынның қарым қатынасы. Соның бәрі айланып келгенде бізді біртін-біртін жергілікті жерге қоныс тауып, сол жерде кәдімгі қазіргі үйлер салып, сөйтіп жаңа өмірге байланысты былай дамуымызға мүмкіндік берді. Бірақ өкінішке орай біз қазір көп нәрсені жоғалттық. Енді өзіңіз білесіз, мәдениеті жоқ, білімсіз елден не күтуге болады? Егер біз өз тілімізді өзіміз сөйлемесек қазір. Ол шындық қой. Біздің көптеген жастарымыз
өз тілінде сөйлеуге намыс көреді. Біз одан артық біз не айтуымызға болады мысалы үшін өз халқымызға? А біз соған енді КСРО кезіндегі бір артықшылығы біз енді оны тоталитарлық режим дейміз Москвадан. Енді оның кемшілігі де болды, жақсы жағы да болды ғой. Ол кезде мынау тәрбие жөні мысалы үшін оның бәрі де жүйелі түрде болды. Системный жаңағы әр нәрсеге үлкен жүйемен қарап, соны жүйелі дамыды. Мысалы үшін мынау бала кездегі октябрят дейді, пионер дейді, одан комсомол. Оның бәрінде өзіндік ішкі саясаттық идеологиясы болды. Соның бәрі тәрбие берді. Соның өзі де сол замандағы жаңа мемлекеттің дамуына өзінің үлесін қосып, кәдімгі КСРО мемлекеті, Совет үкіметі кезінде бүкіл әлемді алақанына ұстаған өте күшті мемлекет болды. Міне, біз қазақ елі өзімізге келетін болсақ, шынында да сол өмір бойы армандаған баяғы Иван Грозин кезінен бастап 1547 жылдар Иван Грозин кәдімгі осы патша болып келген кездегі қазаққа жасалған қиянтықтары, олар қаяқта қазақты жаулап алып, осы біздің кең байтақ жерімізге еге болып жасап, бізді әбден басып, сол ойларына келген істеген, сол совет кеңес кезінде де сол жалғасын тапты ғой. Бірақ басқа форматта болды. Міне соның бәрі дайланып келгенде, бізде сол кезден бастап бірнеше ғасыр болғандықтан, ол бізді бір құлдық психологияға алып келді. Біздің бүгінгі мысал үшін бас көтермей отырғанымыздың өзі әлі де болса сол жоғары дәрежелі дамуға қолымыз жетіңкіремей отырғанының да бір себебі сол құлдық психология. Біздің жастар қазір өте ақылды, өте талантты. Қандай бір сала болмасын бойына тез сіңіреді. Өзіңіз байқайсыз ба, мінекей тәуелсіздік алғалы бері қарай спортта қанша олимпиадалық жеңімпаздар, әлем жеңімпаздары шығып, мінекей әлемге өзіміздің Қазақстанның елдігін танытып жатыр. Соның бәрі де біздің қанымыздың тазалығынан, біздегі жастардың қазір олардың өмірге көзқарасы өзгерген, басқаша олар қарайды. Біз енді соны ары қарай дамытуымыз керек. Қандай даму процесі болмасын, ол білімсіз еш уақытта ол жаңа адамның бой өрісі өсіп, сол жасап атқан ісіне өзі баға беретіндей жағдайға жете алмайды. Ал білімсіз жерде мәдениетті болмайды. Бізде білім жүйесі мінекей өкінішке орай, мен енді осы 90 жылдан бері қарай осы саясаттың ішінде жүрмін. Жоғары кеңеске депутат болып сайланғалы бері қарай. Осы бүгінгіде мен енді толық несін айта алмаймын, 16-17 министр болып өтті. Әрбір келген министр өзінше жаңағы реформа жасайды. Олай шексіз реформа дегенді мен түсінбеймін. Бізде мысалы үшін совет үкіметіндегі кеңес заманындағы білім беру жүйесі өте сапалы болды. Міне біз бәріміз де сол мектептен өттік. Ол кезде ешқандай не болған жоқ былай. А бізде қазір біздің сол ода қанымызға біткен нәрсеме деп ойлаймын. Біздер мысалы үшін өте тез қабыл, жаңағы айтып отырмын ғой, біздің жастар өте тез қабылдайды, ақылды деп. Соның бәрі де тез қабылдаймыз да, бірақ біз тез шешім қабылдаймыз оғанда. Біз бойымызға тез қабылдаймыз да, оның оң солын сараптап, жаңағы ретке келтірмей жатып, біз соған жаңа тез шешім қабылдаймыз. Әйтпесе бізге бүгін қаншалықты америкалық жүйе біздің бойымызға сіңе салады. Әлі біз оған жету үшін бізге біраз уақыт керек. Америка болу үшін, американдық болу үшін біздің Қазақстанға әлі көп деген мәдениетіміз болсын, біздің жаңа біліміміз болсын, оның бәрін ретке келтіру керек. Ал енді бас салып, жалпыламай осылай болады деп, ертең ол дұрыс болмай қалды деп, екіншісін оның бәріне мен қосылмаймын. Себебі қандай бір реформа болсын, ол жалпы талқылану керек. Талқыланғанда асықпай, бізде мамандар да жеткілікті. Біз енді мынау тәуелсіздік кезінде барлық мамандардың бәрі, біз айтамыз ғой, кейде осындай алғашқы қиындық кезінде көп мамандар мынау әртүрлі салаға кетіп қалды деп. Бірақ дегеніменен білімді орта буындар,
Осы біздің қатарымыздағы азаматтар аз емес, жастардың өзі де ол сол алға қойған мақсат соны сараптап, содан нәтиже шығаруға дайын. А бірақ оны ортаға салып жатқан ешкім жоқ қой. Министрлік келеді де, біз мынандай бір шешім шығарамыз деп бір жаңалық енгізіп өздерінше бір оның ішінде біздің министр болып жүрген азаматтардың көпшілігі білімде қызмет істемеген азаматтар өмірінде. Ол мектепте бір класқа сабақ бермеген. Немесе институтта сабақ беріп істемеген азаматтар кейбір реформа жасайды. Мен оған түсінбеймін. Ондай жаңағы басы алтын азаматтар кем болу керек енді олар. Олар қалай келесі өзің сынау түбінен тереңнен түсінбей жатып келіп мынау жоғарыға айтылған біреудің айтуыменен осылай жасаймыз дей салу деген бұл үлкен қателік. Сондықтан да біздің білімнің ақсап отырғаны да солай. Оны біз мойындауымыз керек. Сол себебі қазақ айтады ғой, ауруын жасырған өледі дейді. Біз өз қатемізді өзіміз жөндеп, соған сын айтып, қажет болса сын айтып, соны ретке келтірмейінше, еш уақытта ол мемлекеттің алға жылғып, біз үлкен бір жетістікке жетеміз деп айтып қою өте қиын. Біз қазақ болуымыз керек, біз тілімізді құрметтеуіміз керек, біз салт дәстүрімізді құрметтеуіміз керек. Сонда ғана ол біріктіреді біздің қазақ екенімізді. Біз мысалы үшін мына түрімізбен мен ешкім бола алмаймын, мысалы үшін мен өзім. Сіз де солай ешкім бола алмайсыз. Себебі біз қазақ қана бола аламыз. Сондықтан да мінекей сол қазақ деген бір сөздің айналасында бүкіл бойымыздағы жақсылықты, осы барлық бізде ортадағы елдің күшін, мемлекеттің күшінің бәрін егер соған салатын болсақ, біз әлбетте көп қиындықты жеңіп, жаңағы осы алға қойған мақсатқа жетуге, осы қиындықтарды, қателіктердің бәрін түзеуге толық мүмкіндігіміз бар. Біздің қателік менің өзімнің жаңағы ауылдағы біздің менің қалай өстім. Біз сол біздің ауылдың, елдің құндылықтарын бәрін сақтай отырып, балалық шағымыз қалай өтті? Біз мысалы үшін соны біз қазір жасамаймыз. Сондықтан да бізде мына даму процесінде көптеген соған кесір келтіріп отырған жағдай бар. Бізде сол кездегі тәрбиенің өзі адамға мынау патриоттық сезім береді. Адамға өз ұлтыңа, өз жеріңе деген. Жаңа мен осыған орай тағы да айтқым келеді, мына жапон халықтарының неге біз соларды бетке ұстаймыз. Мысалы үшін оларда мына 4-ші сынып бітіргеннен кейін 5-ші сыныптан бастап балдар естейді ғой. Содан кейін оларды жаз кезінде бүкіл өздерінің елдеріне, әр провинцияларына жазғы экскурсияға жібереді екен. Мұғалімдерді қосып, міндетті түрде. Себебі бала өзінің елін сүю үшін ол елін, жерін тану керек, табиғатын тану керек. Сондай сүйіспеншіліктің бәріне бізде де олай істеуге істесек болатын нәрсе ғой. Біздің де қанша бай өлкелеріміз бар. Бірі білсе, бірі білмейді. Өз елінде жүріп басқа облыстарды көрмеген азаматтар көп қой мысалы. Оны біз мойындауымыз керек. Мен өзім де оны мойындаймын. Себебі балалар, қалада өскен балалардың, сіз қанша оны, біз енді үйде азынан кешкен бала бағып отырғанымыз жоқ қой. Біз әкенің қызметі, енді ер азаматтың қызметі ол отбасын асырау, жұмыс жасау. Солай ғой, мінекей мен сол әлі күнге дейін сол жұмыс жасаймын, еңбек етемін. Енді құдайға шүкір, мен денсаулығым жетеді, өмірден алған тәжірибем де жеткілікті. Мен соны бекерге ешкім арқалап алып кетпейді ғой. Сондықтан да соны осы балдарға беру, тарату ол әр азаматтың міндеті, ол тек қана менің бойымда емес, ол әркімнің міндеті деп ойлаймын. А бірақ өз баламызға келгенде біздің сол қазақи тәрбие беріп солай нетуге біз кезінде жаңағы соншалықты өзімізді енді ол біз айланып келгенде оның бәрін уақыт жоқтыққа, уақыт жетпедікке келтіргенменен ол өзіміздегі ынжықтық. Өзіміздің өзімізді түсінбеушілігімізден туған нәрсе ол. А бірақ менің жаңағы немерем, мына кіші балдарымды уже олар папа дегенден айтпайды, әке деп сөйлейді. Әке деп. Соның өзі біз үшін бір үлкен бір қуаныш сияқты, бір жетістік сияқты жаңа әке деп айтқан сөздің өзі. Міне сондықтан да ондай қателікті дұрыс айтасыз. Ол біздің бүгінгі өмірдегі қателігіміз, біз оны мойындауымыз керек. Мен кезінде студент кезімде осы мынау қазіргі Түркістан облысы Түлкібас ауданында Алғабас деген селоға сол жерге менің ең үлкен әпкем апам тұрмысқа шықты.
Енді студентпіз, сол жерге барамыз, әпкеміздің үйіне демалыс кезінде. Сонда бір рет жастармен кездесіп сол жерде екен. Бәрі таныс қой жас кезімізде. Сонда бір үш сиганның әйелдері келді, біз тұрған жерге келіп. Сіздерге біз жаңағы неғып берейік. Қадат етіп берейік жаңағы, сіздің болжап берейік жаңағы өміріңізді деп. Енді бұл сөздің сонда мен алақаныма қарап тұрып айтты. Сіз өте сенгіш адам екенсіз деді. Сіз сол сенгіштіктен көп таяқ жейсіз деді. Көп өміріңізді әлі кекесіз деп. Мен көп жағдайда сол есіме түседі. Шындығында да сенгіштік. Шындығында да сенгіштік. Мен ойладым, сенгіштік неден пайда болады деп. Ол сенгіштіктің біз ойлаймыз жұрттың бәрі біз сияқты. Егер мен өзім дұрыс ойласам, адал жұрт ойлап, адал қарап. Мен ойлаймын, ол сізде солай, басқа да солай деп, содан сенесіз. Айттыңыз, значит, ол көңіл деген айтып. Сүркен ол бір эмоциялық бір не болуы мүмкін. Вот. Мен осының бәрі де менің кейінгі өмірімде сол кейбір сенгіштік жаңағы солай біреудің сөзіне сеніп, соған нанып, соған жаңағы қызмет бабында солай көмектесу или басқа да жұмыстар жасау. Айланып келгенде өзіме талай рет енді бір ұрып жықпағанмен сондай кәдімгі шекеме тиетіндей соққы болып тигендер болды уақыт. Ал енді қызмет бабындағы менің екінші ең үлкен қатем, мен өмір бойы өндірісте істедім. Мен 17 жасымда заводқа келіп, заводта жұмыс жасадым. 2 жыл сем заводында. Енді ол заман бөлек. Мысалға біз соншалықты ауылдың балдары сондай жайдар өскенбіз. Мысалға көмір сем заводта көмірмен жағады ғой, ол кезде газ жоқ. Сонда мына кірпіктеріміз қап-қара болып көмір болады да қанша жұлса кетпейді. Сонда ертеңіне көшеге шығуға ұялатынбыз. Бізді біреулер мына ғой көзің байып апты ғой деп айтады ғой деп. Қайта мен кімге керекпін ондай, маған кім қарайды маған? А бірақ мен өзім солай ойлайтын. Міне тазалық деген сол өзімізге өзіміз солай. Ал енді мен сөйтіп сол өмір бойы өндірісте қызмет істеп жүріп, кейін маған қалада әкім болдым. Енді білесіз ғой, ол жұмыс деген өте жауапкершілік нәрсе. Менің істеген кездерімде Шымкент қаласында да, Жамбыл облысында да ең қиын кездер. Қаражат жоқ. Әбден бізді барлық завод, фабриканың бар тоқтаған, оның жақы ол уақыттың өзін білесіз қой. Міне, сол кезде маған не жетіспеттеңіз? Мен ойладым, мен тек осы дұрыс жұмыс деп, азынан қара кешке дейін жұмыс жасап, дұрыс жүрсем сол дұрыс болады ғой деп. Бірақ, мен де сол кезде, мынау бұрынғы советтік кезіндегі түсінікпенен партия мен комсомолдың мектебінен өтпегендігім менің көз алдымда бадырайып тұрды. Білдіңіз ба? Мен түсіндім, басқа да күштер болатын айналаңда. Солармен ортақ тіл табу керек, солардың жағдайын біліп, соларменен. А менің уақытым болған жоқ өзім. Мен қызмет істегенде солай жұмыс жасадым. Оны елді біледі. Таңертеңгі 6-тан бастап, түнгі 2-ге дейін облыстың бәрі, енді ол бөлек тарих оның бәрі де. Сондықтан мен соны көре білмедім. Енді ол ешкім періште емес қой. Мысалы үшін адам болғаннан кейін адам сөзден істен жаңылатын уақыт болады. Бірақ тікелей қиянат жасадым деп айта алмаймын мен. Қызмет болғаннан кейін біреуді аласыз, біреуді қоясыз. Соның кейін жаңағы айтып отырғаным, міне сол қиянат содан шығатын шығар, жаңағы біреудің сөзіне еріп, соған сенім етіп, мынау дұрыс деп кейбір шешім шығарған жағдайлар болған шығар енді, оның бәрі себебі бірақ мысалы сүттен ақ жаңағы судан тазамын деп айта алмаймын. Ол сондай қателіктер кеткен болуы мүмкін. Мен оны мойындауым керек.